Ел тарғын батыр жырнан үзінді. Әлкесі Қаранауайдың ханы ханзада тарғын батырға айтты. Ей батыр, мынау келіп жатқан қалмақтардан бізді құтқарауы. Соның үшін ағжүніс сұлудың үстінен саған өзімнің жалғыз қызымды берейін деді. Хан бұлай деген соң тарғын батыр өзінің Тарлан атына мініп, қалмақтарға қарай шу деп жүріп кетті. Жау келгенін білген соң, әскерді көрген соң, саралақлы салбырап, сауытының шашағы, тұстысынан салбырап, Қабағына қар жауап, кірпігіне мұз тоңып, жауырына жазып мойын ұзын, қатарына қол ұзын. Құланды қақтан қайырған, егескен қамды елінде, алтын тақтан айырған, ертеңнен салса күсті ұзған, құлдыйдан салса күсті ұзған, оза да оза зырлаған. Басын тартса болмаған, көк айыл болып көпірсе, айшылықты алта аттауға ойлаған, артынан бейқу таянса, қара терге боялса, обауын көрсе қарғыған, қарғыда барым атылған, атыла барым тік түскен, аяғының дәңгімен, қазандай тасқа жіп түскен, Қомаға өзді тарланды, жауға қарай тебіне, жалма ұздай еміне. Болып жатқан қалмаққа келді тарғын жерігі. Сол заманда қалмақтың көп әскерінің ішінен Бомбауыл деген бір батыр шығып, тарғынға қарай жекпе-жекке келе жатқан бет екен. Алты құлаш алатпен үсті толған болатпен, сайдан шыққан қолатпен. Көңілін 90 бөледі, бұлдай тұлды ереді келе жатқан тарғынды. Сонадан байқап көреді қалмақтағы болмаған. Бомбауыл деген бір жайсаң жекпе-жекке тарғынға соғысуға келеді. Келе қалмақ сөйледі, алайын десем оңайсың, алмайын десем тоғайсың, айтшы маған жөніңді, нағылып жүрген ағайсың. Сонда тарғын сөйледі, сөйлегенде не деді, асуда асын бер деді, асудан соққан жел деді. Менің жөнім сұрасаң әкен тарғын мен деді, іздегенім сен деді, ол еркек қара қарғадай, қоқаңдаған зәлім ол сен де бір жүрген ер деді. Қағысқалы кел деді, Сонда қалмақ сөйледі, асуда асу бер деді, асудан соққан жел деді. Қарсы алдыңнан қарасаң, жасың кіші жасылсың, кезегімді бер деді. Сонда тарғын тұрады, алладан пәрмен сұрады, Қолғай мойным бұрадың, қашатың, қатың ба, таятың, сарсаң ба. Кезегін бер деген соң, қасқайып қарап тұрады. Атаңа нәлет ит қалмақ,
парамсаққа қосалды, бір салғандап мосалды. Суырып алған бұл жебе көбіңі жосалды. Кезегінде қаладың созағандай болады. Қарлан аттың басы деп, алтынды ердің қасы деп. Қақ жүріктің құсы деп, бүлін жерің қосы деп. Қолықсып тұрған тарғынды қолғап тартып салады. Кірістен шығып кетеді, тарғынға таман жетеді. Тоғыз қабат торға от, сегізден өтеді. Жыртылы жазды сауыттың қатарланған жағасы. Қабылдеді тарғынның ежелден бермен тобасы. Өтереді мұнанда жібермеді құлықты, сайылып жүрген тарғынның бәрді өші. Бабасай сонда тарғын сөйдеді, атаңа нәлет иттім бау. Мүнген атың күймелі, ақсауытың күймелі. Кесілмесем қарымнан, айрылмасам барымнан. Тасқайып қарап тұр солай, мен таратқан суын көрсетпім. Бәлем саған дүнияны, келігіп келген ердарым. Алла деді ақырды, аруағын сұлдай сапырды. Дия бабам дей берді, жарандар қабын жей берді. Қорам саққа қосалды, бір сағынғанда қосалды. Садақты қолға алады, кезегінде қалады. Созағандай болады, ала шаттың басы деп. Қалмақы еттің қасы деп, ақ жүректің тосы деп. Өлер жүрің осы деп. Қолықсып тұрған қалмақты, қолғаптарын салады. Кірістен шығып кетеді, қалмаққа таман жетеді. Көкірек қысқан көбеден, қалмады ғапыл жебеден. Зырлауменен өтеді, туған тоқтары қайрат бар. Мұнан да өтіп кетеді, үйірінімдай бір көбі. Төбіне төңкере тастап кетеді, атқан оғын көрген соң. Мақтылығын білген соң, аттанып келген әскердің көңіліне қайғы бітеді. Оқтаған кезінде домбауыл аттан құлады, уын қолдан жылады. Далайлама лоқ-лоқ деп, бәлім қалмақ сұлады. Қолым жатқан көп қалмақ, атына өпшін жабады. Ары-бері кеңесін ақылайына табады. Тарғын сынды батырды, тұрған жерде қамады. Қамағанын көрген соң, жалғыздығын білген соң. Сонда тарғын сөйдеді, олайым да бұлайым, қолдай көр жаппар құдайым. Алты мұндай ауыр ол, өзіңнен бедет болмаса ой. Бұған не амал қылайын, жаман жақсы болса да алланым болар әмірі. Қорлық берді басыма, жақындап келді қасыма. Нағылып бұғын шыдайын.